Саламатсыздар ма 8-ші сынып оқушылары? Бүгін біз сіздермен қазақ әдебиеті пәні бойынша нөмір 2-ші ПЖБ тапсырмасын талдайтын боламыз. Енді бұл бөлімде сіздер Жүніс Сахиевтің айдағы жасырынбақ және дабыл фантастикалық әңгімелерін оқыған боларсыңдар. Осы бойынша ПЖБ тапсырмасы мынадай болып келіпті. Бірінші тапсырма бойынша Жүніс Сахиевтің айдағы жасырынбақ және дабыл әңгімелерінің тақырыбы мен идеясы жағынан салыстырыңыз дейді. Мына кесте сызылған, осы кестеде қызылмен ерекшеленіп, сіздерге дұрыс жауапты ұсынып отырмын. Бірінші тапсырманың тақырыбы, айдағы жасырынбақ әңгіменің тақырыбы атмосфераның ластануы, тіршіліктің жойылу қаупі туралы жазылған, және дабыл әңгімесінің тақырыбы бұндағы біздің ежелгі төл таңбаларымыз, ғарыштағы ежелгі таңбалар деп алсақ болады. Идеясы жағынан айдағы жасырынбақ әңгімесінің негізгі идеясы табиғатты қорғау, ластамау, қоршаған ортаны күтіп ұстау жайлы. Дабыл әңгімесінің тақырыбы туған жердің қасиеті, мамандыққа адалдық болып келеді. Өздеріңіз оқысаңыздар, осы бойынша түсінген боларсыңдар. Енді екінші тапсырмасы, шығармалардың тарихи және көркемдік құндылығына өз бағаңызды беріңіз дейді. Мен мына сіздерге кішігірім жазып кеттім. Осыны пайдаланып және өздеріңізде ары қарай қосып жазсаңыздар болады. Айдағы жасырынбақ әңгімесінің негізгі ойы, құндылығы, әркім өз туған жерін қадірлей, қастерлей білу керек. Жасыл табиғатты аялап, қорғау керек. Оған қоса ғарыш туралы ғылыми мағлұматтар да көптеп берілген. Ал дабыл әңгімесінің құндылығы ежелгі таңбаларды дәріптеу, туған жердің қасиетін ұғындыру деп ойлаймын. Айдағы жасырынбақ әңгімесінде айдың тарихы, оның қалай пайда болуы және айдағы дақтардың неден пайда болғандығы жайлы айтылады. Міне осымен берілген екі тапсырмаға жауап бердік. Енді бұл сіздерге ұнаса, маған тіркеліп кетулеріңізді сұраймын.